Остан үш апта бұрын мәжіліс депутаттарының 90% шикі заңға қолдарын қойып, сенатқа жіберген еді. Елбасы сыннан кейін даулы құжат қолдарына қайта оралды. Енді депутаттар көбірек ойланатын болады. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдаған үндеуінде зейнетақы мен қамсыздандыру жүйесін жаңғырту мәселесін шешуге жан-жақты тоқтала отырып, әйелдердің зейнеткерлік жасын өсіру туралы нормаларды енгізу мерзімін өзгертуге байланысты дәйекті дәлелдер келтіргенде бұған тағы да көз жеткіздік. Сонымен бірге өзіндеуінде үкімет пен ұлттық банктің халыққа жаңа зейнетақы заңнамасын түсіндіру жөніндегі жұмысты дұрыс атқармағандығын қадап айтты. Енді халық қалаулыларының арасынан зейнетақы реформасы 98 жылдан бері дұрыс әзірленбеді деген пікір айтыла бастады. Кей депутаттар жауаптыларды іздеумен болды. Бір министр креслосын босатқан. Мәжіліс залында келесі кім деген сұрақ туып отыр. Акцент сделать только на это правительство и только на Абденова. Барлығына тек Абденовте ғана деп айту менің ойымша қателік. Басты назарды 1998 жыл жасалған заңға қою керек. Осыдан біз бұл заңның обастан дұрыс әзірленбегеніне көз жеткіземіз. Сондықтан бұған қатысты жауапкершілікті тек Абденовке ғана емес, осы заңға қатысқан барлық азаматтар жауапты болуы тиіс. Бүгін мәжіліс зейнет жасын ұлғайту мәселесін 5 жылға кейін шегеруді бір ауыздан мақұлдады. Енді өзгерістер 2014 жылдың 1 қаңтарынан емес, 2018 жылдан басталады. Осылайша, біраз шенеуніктің тағдырын күрт өзгерткен құжат сенатқа аттанады. Даналдан қызы Болжан Қажықанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.